Армала Шырты эфирде бірінші қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқымбаева. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев мемлекетімізді қазақ елі атауына өзгертуді ұсынды. Республикамызды одан әрі дамыту жолында, өркендету жолында маңызы жоғары. Елімізде киелі бесік күн санап жоғалып барады. Сондықтан мен қазіргі дәрігерлердің бесікке баланы бөлуге қарсы болып жатқандығын құптаймын. Қарағанды қаласының белсенді жастары шаһарымыздың 80 жылдық мерейтойына флешмоб ұйымдастырды. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев мемлекетімізді қазақ елі атауына өзгертуді ұсынды. Еліміздің жаңа есімін қоғам болып, ойланып барып, оңтайлы шешім қабылдау қажет деген президент. Қоғам қайраткерлері де мемлекет атауының өзгертуін қуана қолдауда. Ұлтымыздың ұйысып, халқымыздың бірігуіне де жаңа атау ұйытқы болу қажет дейді зиялы қауым. Мемлекеттің Қазақстан атауы кеңестік империядан қалған сарқындай тәуелсіздігімізге нұқсан келтіретіндей көрінуде. Керей мен Жәнібек хандар да алғаш құрылған хандықты қазақ этнонимімен атаған. Содан бері ұлттық шеңберден мемлекеттік дәрежеге көтерілгенге дейін қазақ атауы халқымыздың негізгі рөлін айшықтап келеді. Қоғам қайраткерлері мемлекеттің статустық атауына түрлі есімдер ұсынғанымен бірауыздан ерекше ықылас көрсетуде. Дамыған елдердің қатарына жету мақсатында сынылып отырған қазақ елі атты атаудың өзіндік мәні, мағынасы республикамызды одан әрі дамыту жолында, өркендету жолында маңызы жоғары. Тағдырдың талай рет тар жол тайғақ кешуінен өткен халық өзінің егемендігін әлемге әйгіледі. Рәміздерімізді белгіледік, шекарамызды айқындадық. Енді мемлекеттің есімін жаңғыртсақ, еліміздің іргесі бекіп, рухымыз аспандай түспек. Қазақ елі атауы қазақстандықтардың патриоттығын оятуға септігін тигізбек дейді ғалымдар. Қазақ елі деген атты алатын болсақ, біздің мемлекет, біздің ел, онда қазақ халқының осы жерде тұратын барлық халқының рухы көтеріледі. Соның барлығының қаны жүгіріп қан тасып кәдімгі елге қызмет етіп мына ел үшін қазақ елі үшін жанымызды пида етеміз деп. Бүгінде конституцияға қандай да бір өзгеріс енгізу үшін Ресей мен Қытай алпауыт елдер қалай қарайды екен деп жалтақтамай батыл кірісу қажет. Ғалымдардың пікірінше қазақ сөзі халқымыздың төл тарихымен үндесіп салт дәстүрімен лингвистикалық тұрғыдан тілімен де бірге біте қайнасып кеткен. Мемлекеттің атын өзгертуде тарихшы лингвист арнайы мамандардың комиссия құрылып келелі шешім шығарылуы тиіс. Еліміздің атауы халқымыздың қандай екендігінен көрініс бермек. Присоединяюсь и поддерживаю позицию главы нашего государства. Елбасының бұл ұсынысын қазақ елі атануын қолдаймын. Ол үшін арнайы мамандардан комиссия құрылып, жан-жақты зерттеп, барлығының көңілінен шығатындай түйіндесе, еліміздің атауы мемлекеттің қасиетін бекітетіп тұрса деп ойлаймын. Елбасы «Бір ел, бір мақсат, бір мүдде» атты биылғы жолдауында мемлекеттің даму жолын көрсетіп берді. Президент пен халқымыздың арманы орындалып келеді. Туымыз желбіреп, әнұранымыз қалықтап, елтаңбамыз асқақ, рухымызды көрсетіп тұр. Енді қазақ елі алдыңғы қатарлы мемлекеттердің қатарынан ойып тұрып орын алып, мәңгілік елге ұласар деген үміттеміз дейді қоғам қайраткерлері. Жаңабек Нәріп, Олжас Қаббасов, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Бүгінгі таңда әр қазақ шаңырағында тау бесікті көру екі талай. Жастарымыз бесіктен заманауи тербеткішті артық көргеніме әйтеуір бесік қолданыстан шығып барады. Оның үстіне дәрігерлер жас аналарды сәбиді бесікке бөлеу зиян деп үгіттейді. Қазақтың ұрпақтан ұрпаққа салт дәстүрі ретінде сақталған мұрасы күн санап жоғалып барады. Міне бесікті жасаймыз, мына жастығы, мынау несі балаға көз тимесін деп үкі мынандай не тағып қояды. Содан кейін баланы қолбауы, мынау екі қолбауы, мынау үстінен жабатын жапқышы. Астана текеме төселген мына бесікке биыл 38 жыл болған. Бұған күміс әжейдің балаларының ұрпағы 10 немересі жатқан көрінеді. Бесіктің басында үкісі, астында түбегі, баласына шүмегі де дайын. Тіпті жастығының астына нәрестені жаман түстерден қорғаштау үшін айна, тарақ, пышақ қойыпты. Қазақтың салт-дәстүрін киелі деп сақтаған ақ жаулықты ана, қасиетті бесік балаға тазалық пен денсаулық сыйлайды дейді. Ал оның қолданыстан шығып кетуі ата-бабамыздың аманатын ақтамағанымызбен тең деп өкініш білдірді. Адамның өзіне байланысты, ол ауру науқас бала болса, ол өзі бесікке бөлемей жерге тастасаң да ауырады.
ал енді бесік деген ол бесікке жатқызба деп ол врачтардың айтуы мен ол дұрыс емес ол бесік атаң қазақтың бар баласы осы бесіктен өскен талай баяғы ата өткен талай небір ғалымдар небір мемлекет қайрат қоғам қайраткерлеріні жазушылар солардың бәрінде бесік болған ғой енді солар бесіктен өтті ғой солардың миы қалай дамыды сол кезде ал ақ халаттылар жас аналарға бесікке бөлеген баланың денесі демалмайды тіпті бала денсаулығына қауіп төндіреді деп тұжырымдауда медицинаға жүгінсек бесікке жатқан нәрестенің қан айналымы дұрыс болмай басы жалпайып аяғының ұршығы шығады екен негізі ең айналып келгенде әңгіме бұрынғы заманда қазіргі бұрынғы заманда қазақ халқы бесікті өте жақсы дұрыс деп ойлаған бесікке бөлу өйткені бұрынғы қазақтарға бұрынғы заманда ыңғайлы болғаны бұл көшіп қону жағына ыңғайлы болған сондықтан қазір заманның талабы басқаша қазір дамыған заман технология барлығы бар жеткілікті сондықтан сол үшін бесікке бөлемейміз деп кеңес бөлемеңіз деп кеңес береміз бұрындары әжелеріміз бесікке бөленген баланың ұйқысы тыныш, бойы жылы, тәні таза болады деушеді. Талай батырлар мен ғалымдарды шығарған тал бесігімізді әрбір қазақтың шаңырағында төрінде тұр деп ауыз толтырып айта алмаймыз. Бесікті пайдаланбаудың нәтижесінде бесікке салу ана жыры тыштыма секілді ұлттық салт-дәстүрлерімізде күн санап жоғалып барады. Қазіргі жастар баласына ана әлдейін заманауи тербеткіштерге салып айтуды жөн санайды. Мен кезінде қыз баламды бесікке бөлегенмін. Сол балам бір жасқа келген кезде баламның жүрмейтіндігі анықталды да, дәрігерлер баланың екі ұршығы шығып кеткенін анықтады да, сол бесікке бөлегеннің салдарынан деп түсіндірді. Сондықтан мен қазіргі дәрігерлердің бесікке баланы бөлуге қарсы болып жатқандығын құптаймын. Осылайша медицинаның бір ғана тұжырымының аясында бесікті қолданатындар тым аз болғаны көңілге қаяу салады. Мына заманғы тербеткіштердің де сол бесіктен артық пайдалы екені де шамалы. Себебі емін еркін жатқан балада шошымалы ауруға шалдығуы әбде мүмкін. Гүлназия Мирханқызы, Ғабиден Құршпеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Долина Нанди шайының дәмін татып, рахатқа бөленіңіз. Долина Нанди. Тамаша таңдау сіздің еркіңізде. Мирам Смағұлов Нұр Отан партиясының Қарағанды қалалық филиалының төрағасы болып сайланды. Партияның кезектен тыс конференциясына қатысушылар қала әкімінің кандидатурасын бір ауыздан қолдады. Сондай-ақ отырыста президент жолдауы да талқыға түсті. Жаңадан тағайындалған төраға алғашқы жиынын президенттің Қазақстан 2050 стратегиясын талқылаудан бастады. Мирам Смағұлов жиналғандарға аталған жолдаудың аймағымызға пайдалы тұстарын атап өтті. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті, ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстан жолы 2050 бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ атты биылғы жолдауында еліміздің рухын көтеріп, бұл мақсаттарға жетелейтін мәңгілік ел ұлттық идеясын жария етті. Осы бағытта іске асырылатын және кезең-кезеңмен атқарылатын нақты шараларды айқындап берді. Нұр Отан қалалық филиалының жаңа басшысы аймағымызда ауыл шаруашылық өнімдерін арттыру қажеттігін бас айтты. Бұл бүгінгі таңда басты мақсатымыз дейді ол. Жиынға қатысушылардың назарынан тіл мәселесі де тыс қалмады. Елбасы өз жолдауында ана тіліміз мәңгілік елімізбен бірге. Мәңгілік тіл болып, ол даудың мәселесі емес, ұлттың ұйтқысы болып қала бермек деп қадап айтқан болатын. Осы орайда тілімізді дамытуға байланысты шараларды бірігіп атқаруымыз керек дегенді тілге тиек етті. Нұрсұлтан Әбішевич поставили здравоохранением конкретные цели. Так как я возглавляю поликлинику номер 5 города Караганды, и моя трудовая деятельность
течение 30 лет связана именно с участковой службой, с первичной медико-санитарной помощью. Денсаулық сақтау мәселесі де елбасымыздың басты назарында. Алғашқы көмек көрсету орындары, емханалар мен дәрігерлер тапшылығы, дәрі-дәрмек өндірісі төңірегінде мәселелер облысымызда болмауы керек, дейді Мирам Смағылов. Гүлназия Мирханқызы, Аян Шакен, Қайрат Рашидов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы ішкі істер департаментінің қызметкерлері мен офицерлері мәжіліс депутаттарымен кездесті. Бүгінгі күннің басты тақырыбына Қазақстан 2050 стратегиясы айналды. Халық қалаулары Мұхтар Тынікеев, Виктор Рогалев, Серікжан Қанаевтар елбасы жолдауының мақсатын халыққа тигізер пайдасын заң қызметкерлеріне түсіндірді. Жолдаудағы мәңгілік ел бағдарламасы еліміздің даму жолындағы сындарлы саясатының үлгісі. Заң аясында елімізге бәріміз бірдей қызмет жасауымыз керек, дейді депутаттар. Сонымен қатар заң саласындағы мәселелер талқыланып, алдағы уақыттағы атқарылатын істер қарастырылды. Бүгін республикамыздың аймақтарында мәжіліс депутаттарының барлығы өз сайлаушыларымен кездесті. Кездесудің басты мақсаты елбасының жолдауын халыққа жеткізу, түсіндіру, Қазақстан 2050 стратегиясын талқылау. Бүгін Сочидегі қысқа олимпиада ойындарының ашылуына жерлесіміз Екатерина Айдова да қатысты. Салтанатты турнирге біздің қарағандылықтар да қолдау көрсетті. Кеншілер қаласындағы дәстүрлі қысқы спартакиадада аймағымыздағы қала және ауылдық елді мекендердегі спортшылар сайысты. Қысқы спартакиаданың ашылуына екі ақтүсті автокөлік Қарағанды арена мұз сарайынан бастап, мәдениет және демалыс саябағы мен жаңа майқұдықты аралады. Автокөліктерге еліміздің жалаулары тағылып, және олимпиада рәміздерімен әшекейленді. Әшекейлі көліктер спорттық шаралар өтетін Шахтер стадионына келіп тоқтады. Стадион ауласында біріншілікке қатысушылар мен жас сайып қырандар тілек-тілеп ағаштарға ақтық байлады. Қарағандылықтар Сочи олимпиадасына қатысушы жерлестеріміздің жеңіске жетуіне тілектестік білдіруде. Олимпиада екі күнге жалғаспақ. Төрт спорттық сайысқа спортшылар 9 ауданнан келді. Гимнастикадан КСРО-ның спорт шебері Шолпан Несібелдинова Жаңаарқа ауданынан сайысқа арнайы келген. Бүгін олимпиада басталды. Жастар мен спортшылар қысқа біріншілікке белсенді қатыссын деп мен әдейі келдім. Мұнда бүкіл ауданнан қатысуда осылайша жастардың спортқа қызығушылығы туындайды. Қысқы турнирге әр ауданнан 30 талапкер қатысады. Сайыскерлердің жас ерекшеліктері де әртүрлі. Біріншіліктің жабылуы 8 ақпанда Нүркен Әбдіров спорт кешенінде өткізіліп, жеңімпаздар марапатталады. Жаңабек Нарып, Қайрат Рашидов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Саған арналады Қарағандым. Дәл осындай ұранмен бір топ жастар шаһарымыздың 80 жылдық мерейтойына флешмоб ұйымдастырды. 300-ге жуық студенттер алдағы мерекені ерте сезіну мақсатында белсенділік танытып жатқан көрінеді. Бүгін тәуелсіздік алаңына жиналған жастар Қарағанды және 80 санын жазды. Саған арналады Қарағандым деп ұрандатқан 300 студент бұл белсенділіктерін шаһарымыздың 80 жылдығына арнаған. Бүгін барлық жоғарғы оқу орындарының студенттерін сабақтан сұрап алды. Қаламыздың мерейтойына белсенділік таныту мақсатында ұйымдастырып отырмыз. 300 жас толқын 300 шарды аспанға бүгін ұшырады. Арқаның аязына қарамаған жоғары оқу орнының студенттері флешмоб аясында қарағандылықтарды келе жатқан 80 жылдық мерейтойымен құттықтады. Процветание успехов. Что все знали не только по фразе где-где в Караганде. Здоровья всем. Счастья. Дружбы. Благополучия. Процветание. Белсенді жастардың ұйымдастыруымен өткен флешмоб түрлі түсті шарларды көгілдір аспанға жібергенімен аяқталды. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашидов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Galaxy Group компаниясы Қазақстан Республикасында 18 жылдан бері есік терезелерге арналған пластик және алюминді профильдерді өндірушілердің негізін қалаушы болып саналады. Және сіздердің назарларыңызға Қазақстан Алюгал фирмасының эксклюзивті өнімін сынамыз. Алюгал жоғары сапалы алуан түрлі алюминий профильдерін өндіреді. Кез келген қиындықта тапсырыстарды қабылдайды. Самалдықтар, есіктер, терезелер, кеңсе ара қабырғалары және кіретін топтар. Алюгал алюминий профильдері бұл заманауи, төзімді, абыройлы
болып келеді. Кез келген түсті таңдап береміз. Оңай жиналып, қолданылуы еш қиындықсыз. Үйткен Алюгал фирмасының өнімдері біздің ауырайымызға бейімделген. Алюминий профильдері бол Алюгал. Бүгінге айтарымыз осы, егер де қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, біздің редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, демалыстарыңыз сәтті өтсін.